Ассаламу алейкум, азизлер. Харбер инсанның омыр дәптерін бетлеп қарайтығын болсақ, тағдыр соқпақларында басып өткен жоллары. Бақытлы тұрмыс кешіру үшін харекет етіп жасаудағы ұмтылыслары. Сондай-ақ оллы мақсетлерге ұмтылудағы дәслепкі қадемлері назерімізді тартады. Бұл тарих дәптері. Оған қандай уақиялардың, қандай істердің мөрленуі болса, һәр біріміздің басқан қадемлерімізге пайлы. Арамызда сондай хаял қызлар бар. Олар бақытлы аналық өмірін өзлері жаратқан. Сонменен бірге жәмиетімізде белсенді хаял қызларымыздың бірі. Демек, бүгінгі көрсетуіміздің қаһарманы халқымызға белгілі сәзенде екінші дәрежелі Сағлам Авлад үшін ордені иесі Қарақалпақстан Республикасына минеті сіңген мәдениет қызметкері Інжігүл Сабурова. Бүгін көрсетуімізде Інжігүл Сабурованың басқан ізлері хақында сөз етеміз. Ассаламу алейкум, Інжігүл апа, көрсетуіңізге қош келіпсіз. Белгілі сәзенде Інжігүл Сабурованың өмір дәптеріне бір назер тастасақ. Яғни сіздің бүгінгідей бақытлы тұрмысыңызға жетелеп келген дәстүрлі қадемдеріңіз не нәрселерді естеледі? Дұрыс айтасыз, Зухра. Инсан өмір дауамында қаншалы жасағаныменен өзінің толып өскен ауылына барған уақытта өзінің балалардай сезіп қадымгідей сол өзінің балалық шағы ядына түсіп өткен уақияларды еріксіз яд қаласаң, сондай көпшілік қатары менде 1962 жылы сол Кегел райондағы қазіргі Жүзімбақ ауылық қарлар жиында туылып өскен мен сол балалық шағымыздан басылып ауылда көркем өнерге қызығып телевизор радио арқалы берілген барлық сол Қарақалпақ халықнамаларын, халық қосықтарын естіп үлкейгенбіз. Белгілі Өзбекстанның атқарушыларын, көркем өнер шеберлерінің атқарған барлық мақамларын, халықнамаларын үйреніп, солар барлығы құлағымызға сіңіп қалған. Ам біздерде сол көркем өнерге деген қызығушылықты оятты. Себебі біздің ауылдан көплеген шайырлар, журналистер көркем өнер тарауына сол сазендилер, композиторлар жетіліп шығып, қазіргі уақытта да сол халқымыз үшін үлкен қызмет етпекте. Әлбетте балалық шақ дегенде ядыңа сол мектеп дәуірі келеді, еріксіз мектеп. Сол менің 21-ші салы ұлыма білім беру мектебінде оқығаман 10 жылдығымында, әм сол оқу дәуірінде көплеген мектептегі әуескерлер дөңгерегіне қатынасып, сол Кегел районында болатын барлық санат байрамларына қатынасып, өзі һәме нәрсе өз қызығушылықтан басталады, балалықтан басталады. Балалықтағы хәуес ету келе-келе оны рауажландырып, соған құнтпенен қызықсаң, сол кәсіптік дәрежесіне жетеді деп ойлаймын мен өзім. Сол біздерде де сондай балалық шағымыздан осы сәз аспапқа деген, музыкаға деген қызығушылық пайда болды. Һәм соны келешекте де сол дауам еттіріп, сол кәсіптік дәрежесіне алып келіп, мінекей жаңа айтқандай 40 жылдан бері осы кәсіпті араласып жүрміз, Құдайға шүкір, жақсы. Өзім осы кәсіп таңдағаннан еш уақытта өкінбеймін, қуанамын. Демек, бүгінгі күні осы кәсібіңіздің маманы болып, минетлеріңіздің жемісін көріп атырсыз десе қателеспейміз. Әлбетте. Інжігүл апа, енді сіздің сәубетімізді дәстүрлі қадемлеріңізден басылап атырмыз. Енді сол балалық шағыңыз, ауылда өскен, ауыл табиатында бір ойнап өскен дәуірлеріңіз, шаңғытып ойнаған дәуірлеріңіз, мектепке бараман дегенше басып өткен ізлеріңіз, жоллар, сондай ақ класласларыңыз, дәстүрлі мектепке барған қадемлеріңіз, бір қандай бір уақиялар мен сіздің есіңізде қалған? Енді ол дәуірлерді есепласақ, қазір мен Дәрбент жолдың үстінде тұрыппыз ғой, енді сапар шегіп жүрміз әр жерге. Бұл уақыттағы басып өткен жолымыз соқпақ деп айтсақ болады. Бұдан бір 20-лаған жыл алдын белгілі журналист Кенжебай Жүгінесов мен ақында бір Қарақалпақстан жоғарғы кеңесінде Хайыл қыздар комитетінің Гүлайым деген газетасы болатын еді. Сол ядыма түсіп отырды. Сонда
Сугенжибай, мен ақтымды мақала жазымын деп, жүзім бақтан бастаған соқпақлар деген мақала менен шығып еді сол. Соқпақлар енді гүзар жолға айлану керек, дәрбентке айлану керек деп, бір күлсіп қойып ек сол уақытлары. Балалықтағы әрбір басқан адамның әрбір ойнап күлгенің барлығы ядымда қалады әлбетте. Соның үшін да мектеп дәуірінде біздер енді класта 26 қыз бір бала болып, 27 оқушы болып біткерді. Қазір 45 жыл болды оғанда, 10 класс біткергенімізге де. Сонда да инсан өзі қартайғанменен кеуіл қартаймайды дейді. Сондай әлбетте әрбір инсанның кеуілінде со балалық шақ, жасылық шақ қалады. Елі со класласыларыңызбен ұшырассаңыз, елі сол дәуірдегі, мектеп дәуіріндегі балалығыңызға қайтасыз. Болған оқиғаларды айтысып. Со мектеп дәуірінде де со мен әме уақытта әдебиетқа қызығатын дедім, журналистикаға қызығатын дедім. Ол уақытта Кегел районында Ленин жолы деген газетасы болатын еді. Соған мақалаларымызды жазып, со мектепке қашан пошта келеді екен, қашан газетаны әкеледі екен деп, менің мақалам шықты ма екен, қалай болып шықты, қысқартпады ма екен еш жерін деп асығып жүретін едік. Сол уақытта міне белгілі жазушымыз Мұрат Баяғанызанов сол жерде жауаптылық хаткер болып істейтін еді. Сол уақыттан бастап Мұрат Баяғанын танимыз. Сол инсанды көрсек бір өзіміздің пірімізді көргендей барып сәлем беріп, Атахан Қожанбаев деген сол Ең жол газетасының редакторы болатын еді, Жиенбай Мұянов деген ағаларымыз болатын еді. Әлбетте әдебиет пенен көркем өнер өзі бір біріне байланысты. Әм уақытта көркем өнер болғаннан кейін шайырлардың қосықлары әлбетте міне не үшін Ибрайым Бағаның қосықларының барлығы сазға келеді. Себебі шайырлар сол атқарушыға, көркемнің сазендеге, қосықшыға ілхам еш беретін сөздерменен біргелікте істелген жақсы нәрсе әлбетте халықтың кеуінен шығады. Сондай біздерде балалық шақта неге қызықпайсаң дейді, сондай бір жазушы болсам екен, шайыр болсам екен деп қызығып, міне ол уақытта Гүлхан деген өзбек тілінде шығатұғын балалар журнал болатұғын еді. Сол журналдағы барлық мақалаларды оқып қарақпақ тіліне аударатұғын едім. Неге сондай сондай едім де, Ташкентте оқыдым 5 жыл. Міне қазіргі уақытта болса сол Ташкент қаласында институтта Юнус Ражабе атындағы өзбек милли музыка санаты деген институт ашылды. Консерватория менен театр һәм көркем өнер институтының екі факультетін ажыратып, біздерге сондай 4 жылдағында біздер енді ашылғанымызға 4 жыл болды. Бірінші қарлығашыларымыз биылғы жылы бітіріп шықты. Сол институтта әзір өзіміздің ауылдан барған қыз-жігіттерге бақшылық бойынша сабақ беріп, міне әзір бүгін барлығы демалысқа келген ауылымыздың қызларымызды шақырып, неге бүгінгі көрсетуге мұрат еттім. Көрсетуімізге мінекей шәкіртлеріңіз де қатынасып отырды. Әлбетте, Інжігүл апа, көрсетуіміз барысында шәкіртлеріңізбенен де сұрау жауаптар қылып, олармен де сөйлесеміз. Дәстүрлеп сол сіздің басқан ізлеріңізді тамаша көрерменге жеткізіп алсақ. Енді балалық дәуірлеріңізді еске алып отырмыз, Інжігүл апа. Не журналистикаға да қызыққансыз, соныменен бірге аудармашы да болуға әрекет еткенсіз. Ауа, сол аудармашы болуға қызыққаным себебі қазіргі уақытта сол өзбек тілінде арқайын өзінің мақалаларын шығарып отырмын. Сол Ташкент қаласындағы барлық конференцияларға қатынасып, сол өзбек тілін сол өзінің саф халында үйренгенбіз де, біздер кітап тілменен анау мынау шибаларды қоспастан. Соның үшін де олар біздердің жазғаларымызға қатты қызығады. Сіз қалай оның қатесіз сондай кітап тілде жазасыз деп айтады да, себебі біздердің балалық уағымыздан сол өзбек музыкасы, өзбек тілі, олардың шығармалары біздердің сол ядымызда қалғанда, сол балалықта алған білімің, көрген затың барлығы ядыңда тас басқандай қалады деген сол рас екен. Ол уақыттағы біздердің балалығымыз бен қазіргі балалықты ешқандай салыстыра алмаймын. Біздердің арманымызда ол уақыттағы арманымыз біздердің ақылдарымыздың дәрежесіне келіп, солар іске асып жатыр қазір. Біздер сол уақытта балалығымызда осындай болсақ екен деп жаңағы арман ететін едік. Интернет дәуір болып кетті, сондай барлық нәрсе жазылып тұрған болса екен, біздер телевизорда болған концерттерді қайтарып көрсеп екен деп арман ететін. Ол өтіп кетсе біз қайтып көре алмаймыз ол концерттерді. Сондай қазір енді біздің арман еткен уақытымыз ақиқатқа айланып тұрыпты да, ақылдылардың өмірінде. Заманның һәм техниканың рауажланған пайты, лекін ол дәуірдегі балалық бәрібір де өзгеше. Інжігүл апа, солай ма? Әлбетте өзгеше. Ол уақыттағы сапа, таза хауада ойнап өскен уақытларыңыз, ауылда өскен бәрібірде басқаша. Ауылдың шаңын жұтып,
тандырдан жаңа жапқан наларды жеп өскен балалар еш уақытта да ауырмаған. Су жаптың лайсуларын ішіп еш уақытта да кесел болмаған. Олар уақытта олардың бір иммунитеті күшті болған ба? Сондай деп ойлаймын өзім. Ойланып қарасақ, Інжігүл апа сол белгілі дөретуші инсанлар, жазушы шайырларымыздың, журналистеріміздің көпшілігі де сол ауылларда толып өскен, сол жерлерде тәрбияланғанын көреміз. Демек, біз ойлаймыз та, ауыл табиаты көбірек тәсір етеді, инсан баласына бір өзгеше сезімлер нәм етеді, сондан бір дөретушілік дүниясына кіріп келеді деп ойлаймыз та. Ауыл, әлбетте, ауылас шайыр ағамыз Қалел аға Дәулетназаровты көп айтады, сол туралы ауыл туралы көп шығармалар бар. Сол бір ауылда туылып өскеннен кейін сол Қалел ағаның қосыларын оқысам, сол ауылға қайтқандай болады. Мектеп дәуірінде осындай жазғы демалыста ауыл балалары жиналып, сол концерттер қоятұғын едік. Сол жерде біздер сол телевизорда көрген би апалардың қосықтарынан, Тамара апаның қосықтарынан айтып, сол концерт қоятұғын едік, сахна қылып. Сол ертең кеште шығатын уақытқа бір затлар тайырлап қоятұғын едік та, өздерімізді көрсету үшін. Сөйтіп, сол музыка аспапларына да қызығып, Өсербай Ғала Назарып деген өзім мелодист ажаған бар. Сол маған бір ұрып әкеп беріп еді Ташкенттен. Соны түнімен де шертіп, күнімен де шертіп, бір күннің ішінде бір наманы шығарып, сол балаларға көрсетейін деп, сондай дәрежеде қызығып, сол сазенде болуыма сол менің сол ажағым себепші болды. Біздер енді ауылдың шетінде тұрғаннан кейін сол тамға деп сүйеп қойған зәңгінің жоқарысына мініп отырып шертетінін адамдар естісін мен шерткенмін деп. Сол ауылда адамдар айтады екен, мына Жұмабайдың қызы гармош шертіп жатырды деп. Сондай дәрежеде қызығып ұстарауға сол кәсіптілік дәрежесіне жетуге себепші болды. Апа, енді ойланып қарап отырсақ, адам өмірінің бір ең шеріндемелері балалық десек, ал алтын дәуірі жасылық дәуірлер деп тілге алынады. Енді сол жасылық дәуірлеріңізге келсек. 1979 жылы мектепті бітіргеннен кейін ағарту техникумда сол қалыпсыздар бөлімінде оқыдым. Баста 44 оқушы оқыдық, кейін ала барлық армияға кетті. Солақта достым марқұм Гүлбахар Рәметованы танисыз, соның менен 79 жылдан басылап бірге студент болдық. Сол Гүлбахардың өмірінің ақырына дейін бірге жұмыста болып, ән уақыт өмірде бірге болдық. Осы жерде жұмыс істедік, бірге оқыдық. Кіржек аспабында тек қана ұл балалар оқиды екен, қыздар жоқ екен. Сөйтіп осы кіржек деген аспапта оқи қояйын мен дедім, себебі біздерде енді шаңырағымызда үш қыз болып өстік, ұл бала жоқ. Ұл балалар тек қана шертеді дегеннен кейін мен бір ұл баланың шертетін затын шерте қояйын деп кіржекке жазылдым. Жарылқасын ағасы айтып, ұстазым содан үйреніп, сол кіржек аспабын үйреніп басладым. Сол уақытта біздерде енді біздердің бақытымызға шығар, көп қана концерттер болатұғын еді. Сол достым Гүлбахар Рәметова біздерді қырқыз ансамбліне жетелеп барды. Соня апа Мұхамеддинова басқарады екен. Бұл уақытта сол жерге барып дутар шертіп, ең алдын қатарларға шығып, ол уақытта 40 қыз деген артта отырасаң барғаннан кейін, кейін ала өзінің қабілетіне қарап сені алдыға шығарады. Сол Ташкент қаласында болған, Татарстанда, Дағыстанда болған барлық мәдениет күндеріне қатынасып дутар шерттім. Соңын ала сол Гүлбахардың себебімен жаңағы айтып қойды бір күні. Мына Інжігүл деген кіржекті оқиды ғой, неге кіржек шертпейді ансамбльде? Басқа аспаптар, Афган Рупап барлығын қосып жатырсыз, дутар басты қосып жатырсыз. Інжігүл деген үндемей отыра береді айтпасақ деп. Сонымен кіржек алдырды. Бұл уақытта Мишаға деген директоріміз бар еді, бірінші мәдениет үйінің. Сол мен үшін бұйыртпай етіп сол кіржек сазын алырды. Демек, Інжігүл апа сізді сол Қарақалпақстанда Қарақалпақ хайыл қызлар арасынан шыққан бірінші кіржек сазендесі деп айтсақ бола ма? Әлбетте, кіржек шерткеніме өкінген күндерім де болды. Себебі үйрететұғын адам жоқ, барлығы ер адамлар. Ансамбльге қатынасқан көп пайда берді маған.
тамбастан шерті парлық намалады үйретіп, кейін ала Мұхалисан Самдегенен келгеннен кейін ұстазым Кәрімбайға Тынбаевтан үштарлы кіржекті үйрендім. Өзі кіржек аспабын үйрену үшін алдын дутар үйрену керек, құлақ жақсы есту керек, сабырлы болу керек ең бірінші дәрежеде. Жүгіл апа, енді ғасаз, ғаса өбет дегенде осы орында сіздің атқаруыңызда бір саз естік. Апа, мне көрсетуімізге сіздің шәкіртлеріңізде қатынасып отырды. Енді оларға наубетті берсек. Ұстаз, сіз советіңіз дауамында көплеген шетел сапарларына шықтым деп атырсыз. Осы шетел сапарындағы қызық уақиялар, осы шетелде жүрген уақытыңыз, ауылдағы сағынышылар қалай болған, сол хаққында бізбен бөлсеңіз. Көплеген шет мемлекеттерде болдық, Еуропа мемлекеттерінің дерлік бәрінде болдық десек те болады. Қарақалпақтың көркем өнерін, бақшылық өнерін. Зияда Шерифова менен, қызым, Бақытгүл қызым менен де бардым, Жәнібек ұлымда менен де барып көплеген халықаралық фестивалларға қатынастық. Бір аптеден кейін ауылды сағынасаң, екі барған шеттен менен өзіңнің туылып өскен жерін салыстырасаң да, ол жақтағы жетіскерліктерді көріп, қане енді біздің ауылда да сондай затлар болса, сондай мүмкіншіліктер жаратылса деп арман етеміз. Міне, біздер енді бірінші мәртебе шетел сапарымыз 2002 жылы басталған болса, сол уақытта Еуропа мемлекеттері біздердің қазіргі дәуіріміздегі жетілісіп кеткен еді. Барлығы интернетлер бар, барлық жерде мобиль телефондар, барлығы соған біздер әуес ететін еді. Қане енді біздің ауылларға да барса осы жетіскерліктер деп, міне қазіргі уақытта олардан да озып кеткендей жағдайымыз бар. Біздер көбінесе Қарақалпақ халық қосықтарын, жаңағы Ибрайым ағаның қосықтарын айттық, Қалел ағаның, Дәулет Назаровтың қосықтарын айттық. Себебі біздер бармастан бұрын олар барлық сөздерді жазып экранға қоятты. Бір жағына біздердің тілімізде жазған болса, екінші жағына ингліз тілінде, я болмаса Францияға барсақ, француз тілінде қойып, солардың мәнісін біліп отырады олар барлығы таңлап экранда. Сол экранлар енді біздерге енді келіп атырды. Сонда біздердің қар үйімізді қоятұғын еді, сондай дәрежеде енді оларда экранларда сол ауылда отырғандай болып айтатұғын еді. Олар біздер концерт тамам болғаннан кейін де сол сахнаның артына келіп біздерменен қайта қайта суреттерге түсіп, біздердің мына киген киімдерімізге қызығып, мына аспапларымызға, біздердің сондай дәрежеде қыз балалардың сахнаға шығып қосық айтқанлары, мынадай аспапларды шерткені олар үшін бір үлкен жаңалық болды. Қазір сол Ташкент қаласына барып, сол жоғарғы білім жұртында істеген дәуірде көбірек болып жатырды. Себебі біздердің осы дастаншылық кафедрамыз сол Сұрқандария, Қашқадария, Қарезім, Қарақалпақ дастаншылық өнері деп айтылады. Сол Өзбекстанға
Хар қандай мемлекеттен келген мейман, со біздің институтқа келіп, біздердің кафедрамызбен танысады. Күн құрымыз, хар күні біздерді концерт, хар күні ұшырасу болады. Сондай уақытта мен мақтанш етемен, осы қызларымменен, со концерттесе барлығы төрт көз түгел лемде келіп, барлығымыз жанттырын сондай мүлекемнерде келіп, өздерінің қосықларын, намаларын айтып, со келген меймаларды алқалдырады. Соның нәтижесінде біздің қызларымыз көплеген шет мемлекеттерге барып, өздерінің өнерлерін көрсетіп келмекте әзіргі уақытта. Со Ташкент қаласында жүріп, біздің дастаншылығымыз, бақшылығымыз сондай дәрежеде ұрожданып отырған мен жүрек қуанамын. Ұстаз, мне бұндай жетіскерліклерге жетісуіңіздің арқасында қандай мінетлер жатыр? Біздерде шәкіртлеріңізге қандай мәслихаттар бересіз? Еш уақытта мінеттен қашпай, үйретушілікпен шұғылданып, тарлансаңыз, өстіңізді істесеңіз, әлбетте ниетіңізге жетесіз, армандарыңызға жетесіз. Осы дәуірде болатын қиыншылықтар әлбетте өткінші. Сол мінет, әр қандай мінеттің кейінінде бір табыс жатады. Сол табыстарыңыз көбейе берсін сіздердің. Менің сізге сұрауым, бәршемізге белгілі, музыка мектеплерінде, қанегелестірілген мектеплерінде гіржек сазаспа бойынша қанегелік бөлімлері бар. Бірақ жоғары оқу орынларында бұндай қанегелік бойынша оқу жөнелісілері жоқ. Сол себепті көпшілік гіржек сазаспабын дауам еттірмейді, бақшылыққа, я басқа бөлімлерде оқып кетеді. Сіз оларға қандай мәслихат берер едіңіз? Әлбетте айтып отырғаныңыз дұрыс. Не? Сол Ташкент қаласындағы сіздер оқып отырған институтта гіржек бойынша қанегелік жоқ. Нүкіс қаласында да жоқ болу керек меніңше. Себебі біздердің кафедрамыз дастаншылық деп айтылады да, соның ішінде дастан үйренетұғын, бақсы болатұғын оқушыларды алған. Сол бойынша мен өткен май айында біздің білім жұртымызда үлкен конференция болып өтті. Сол уақытта мен қарақалпақ дастаншылық өнерінде гіржек саз аспабының тұтқан орны деген темада мақала жазып, сол ректоратқа өзім соны айттым машқалар ретінде. Сол оқу бөлімі әлбетте бұны инабатқа аламыз деді. Сіздің бұл сұрағыңыз жүрек орлы болды деді. Неге енді бір ананави созандаршылық, шалғы жүрекшілігі кафедрасында төрт тарлы гіржек қанегелік дәрежесінде өтіледі, неге дастаншылықта үш тарлы гіржек қанегелік дәрежесінде өтілмейді? Неге дамыламыз, оқытушымыз тайын екен деп айтты да. Сол бойынша енді өздеріміз осы сентябрьден бастап соны жолға қоямыз деді, құда қаласа. Осы сентябрьден бастап таза оқу жылында сол гіржек саз аспабына оқиыман деп барған біздің сазгерлерімізге де әлбетте сол қанегелік бойынша өтіледі деп үміт етеміз. Бірақ мен дегенменен тек қана гіржек саз аспабын емес, барлық аспапларда шертіп, һәм қосық айту бұл еш уақытта зиян етпейді, пайдасын тисе де тиеді. Себебі айтады ғой, бір өнерді ғана емес, көплеген өнерді шертіп, һәм айтып үйрену керек. Өнер үйрену керек, үйрену керек. Себебі дәуірдің талабы, әлгі заман талабы соны талап етеді. Талап етіп, және талап етеді да. Демек, көпшілік саз аспапларын шертіп үйренсе де, әлбетте көплік етпейді. Ауа, соның дәлелі ретінде, міне, сол Ташкент қаласында, мына Сарбыназ бен Дебара екеуі бір көрсетуге қатынасты, наурыз айы бойынша сөйтіп, екеуі де гіржек шам сазенде да бұлар. Біреу қосық айтса, біреу гіржек шертеді. Сондай дәрежеде екеуі алмасып айтқанға, олардың таң қалған. Ал мынау гіржекті де шертіп баратыр, қосықты да айтып баратыр деп өзгеше бір көрсетуде бір адамдар қатты қызығып, сондай маған рахмет айтқандар болды. Інжігүл апа, енді шәкіртлеріңізден де бір нама естісек. Болады, сол бір папури тайырлап жүріп істеп айтып еді, сол папури бір атқарып берсе. Thank you.
Күнжігіл апа, халқым сізді тек сәзенде сұпатында емес, соныменен бірге Пиязовлардың анасы сұпатында да жақсы таниды. Яғни, дүнияға белгілі перзентлеріңізді жақсы таниды. Неке ұсындай перзентлерді дүнияға келтірдіңіз, оларды тәрбияладыңыз, ұсындай дәрежеге қамалға келтірдіңіз. Әлбетте, бұндай жетіскенліклерге ерсу, перзентлеріңіздің табысын көруді ана үшін бір өзгеше бақыт болса керек. Сондай пайтылары бір көз алдыңыздан оларға берген тәрбияңыз, ақыл кеңеслеріңіз өте тұғын шығар. Біздерде жас уақытымызда су тарауды елегі үшін өзімізге бір теңлес, су тарауды түсіне тұғын инсан болса екен деп арман ете тұғын еді. Сол арманменен жаңағы бүріктен ағызбенен енді ол көркем өнер тарау иелерінің шаңырағы сол жұлдызым жарасып дей ме сондай шаңырақ құрдық. Әлбетте дүнияға төрт ұл екі қызды келтіріп солардың тәрбиесімен шұғылдандық. Біздің шаңырақта енді су тарауда қызмет еткеннен кейін ұл қыздарымызды да су тарауға жөнелтірдік, һәм өздерінде де ықылас болды. Ұл қыз тәрбиелеу дегенде аңсат емес, олардың қызығушылығын есепке алып сол талантты рауждандыру үшін шарайт болу керек, мотивация беретұғын бір инсандар болу керек те қасында. Сондай барлығы жәмленген болса, ұстаздары жақсы болса, жаңағы ұстаздың ұстамы жақсы болса, шәкірт ұстаздан озып кетеді дейді ғой. Сондай ұстаздарына да байланыс шығар деп ойлаймыз. Сол тарауға қызықтырып білсе де сол шәкіртін. Анасы бар адамдар еш уақытта қартаймайды деп сондай бір қосықлар да бар, нақыл да бар ғой. Мен айтар едім, перзентлері жақсы аналар қартаймайды деді. Себебі сен сонша минет еттің, неге бір нюала терек ектің да сол нюал терегің келешекте 3-4 жылдан кейін зүрәт берсе, көзіңді ойнатып сенің мінетіңді көрсетсе де жемісіменен өзінің сондай. Перзент дегенім соған ұқсайды деп ойлаймын да мен. Қайта жасартады дейсіз, қартайғанда жасартады. Қартайған уақытында саған ауылына Жеңісбектің анасы келтіріпті, Жәнібектің анасы келтіріпті, ата анасын танимыз деп әмі сәлем берген өзінде өзің бір жасап қаласаң, жасарып күйеуің ұйқыланып өзіңнің баяғы інжігіл гүржікішті деген атымызды ұмытып Жеңісбектің анасы деген атақ алды қазіргі уақытта. Сол үшін айтар едім, сол перзент тәрбиесінде осындай дәрежеге жеткеру үшін еш уақытта ата аналар шаршамау керек. Інжігіл апа, енді сіздің неке көркем өнер шаңырағы деп жатырмыз, әттек ақылқыларыңызға шекем сол көркем өнер тарауында сіздердің ізіңізді басып келатырған. Әлбетте сіздің шаңырағыңыздағы орталық басқаша болса керек. Қосықлар айтылып, шаңырақта намалар шертіліп, солай ма? Біздерде енді шаңырақта әзір мына демалыста ғой ақылқыларымыз барлығы. Мектепте демалыс болғаннан кейін барлығы сол үйренген нәрселерін шертіп көрсетеді біздерге. Опера жүйесінде де айтатын ақылқыларымыз бар. Дойра шертеді біреулер, біреулер баян шертеді, партифена шертеді. Ташкенттегі ақылықтарымыз да сондай барлығы. Мирдас деген ақылығымыз сол Түркияда болып өткен халықаралық танылуда да гран-при жеңіп алды партифена бойынша. Міне әзір Жеңісбек бір проект бойынша істеп жатырды, тек қана партифенада шертілген шығармалар деген. Сонда сол ұлбибі Абдуллаеваның қайтасы деген Қарақалпақстанның жаңағы біздердің де бір киініміз келген қаражорға деген намамыз бар ғой, соны партифенада шертіп сол проектке қосылып жатырды. Біздер де сонан қуанамыз, жасарамыз дегендей сондай жақсы ниеттерін көрсең әлбетте ананың қуанышында шек болмайды. Інжігіл апа, өмір мәнзіліңізді елі давам еттірмектесіз, қадемлеріңізді қай жерлерге шекем жеткермексіз? Ең алдыменен әрбір инсанда денсаулық болу керек. Денсаулық болса әме нәрсе болады. Мен тілер едім сол денсаулығымыз күшті болсын. Әрбір инсанда арман таусылмайды. Арман таусылды деген ол өмірден кету деген сөз. Соның үшін да енді мына өсіп келатырған ақылықтарымызды, шәкіртлерімізді, солардың бір жақсы ниетлерін көрсек, олардың бір үлкен атақтарға ие болғанларын көрсек, Зүлфия сыйлықтарын алған гүлдерін көрсек, жүрек қуанамыз. Сол Қарақалпақстанымыз гүлдеп жасай берсін, біздің талантлы жастарымыз көбейе берсін. Дүнияның қалеген қалаларында, қалеген сахналарында өздерінің өнерлерін көрсетіп, біздің халқымыздың осындай бір көркем өнерге бай халық екенін көрсетіп жүре беруіне тілектестік білдіремін. Демек, келешектегі қадемлеріңізді сіз шәкіртлеріңізбенен, перзентлеріңіз ақылқыларыңызбенен көресіз. Әлбетте. Рахмет, Інжігіл апа, сізге алдағы уақытларда дөрекешілік табыстар тілейміз. Һәме уақытта халық ытыбарында болып жүре бергейсіз. Рахмет, сау болыңыз.
Біз өмір ташушылары, тұрмыс қалмағалары менен, уақыт тігіршігінің айланып сонша жолларды басып өтіп атырғанын кейде сезмейде қаламыз. Кеше ойын баласы болған хар біріміз бүгін мойнымызға ұлы уазипаларды жүклеген, алдымызға ұлы мақсетлерді қойған бүгінгі күннің қаһарманымыз. Демек, хар біріміздің басқан ізлеріңізде ұлы істер қалсын дейміз. Аман болу.